Біреуге ор қазба, өзің түсесің. Бірде бақташы бір адамды ренжітіпті, ал ол адам ішінде кек сақтап қалады. Бір күні ол бақташыдан жақсылап кек алмақ болады. Ол бақташының малды жан баласы жоқ адырларда бағатынын білетін еді. Ол бақташыны ішіне құлатпақ мақсатында терең ор қазуды мақсат етеді. Адырға барып, түн ішінде жұмысын бастайды. Адам орды қазып жатып, әлгі бақташының шұңқырға құлап бір жерін сындырып шығуға әлі келмей өліп кететінін көз алдына елестетті. Немесе оның сиыры, қойы, ең кем дегенде ешкісі құлайтын шығар деп ойлады. Кекті армандап, ол орды ұзақ уақыт толассыз қаза берді. Сөйтіп өзінің бара-бара тереңге кетіп бара жатқанын байқамады. Ақыры таң ата ол ойларынан арылып, айналасына қарап таң қалды. Өйткені оның орды терең қазып тастағаны соншалықты, енді ол жерден өзі де құтылып шыға алмайтын еді. Сенің ішіңдегі реніш пен кек өзіңнен басқа ешкімге кесерін тигізбейді. Біреуге ор қазба, сол орға өзің түсесің деген нақыл сөз осыдан шықса керек.